қатты ойын бәріңіз. Үміт үзбе көрек. Көп адамдар бірінші жылдан кенде бала көтері жатады оны. Маған жасырмай айтыңшы. Менде қаншалықты шанс бар. Енді бұл көп факторларға байланысты. Күтініңіз. Мүмкін болса, жас баланың қасында көп болуға тырысыңыз. Мысалы, туған туыстарыңыздың балалары. Мүмкін маған бала сұрап алу керек шығар. Енді бала сұрап алу оңай емес қой. Өзіңіздің денсаулығыңызды бақылауға алып, күтінсеңіз мүмкін өзіңізде балалы боларсыз. Оптимус! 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 Так, науқасты реанимацияға дайындаңдар. Басын түсір. Адреналин, атропин, дофамин. Дайындаңыз. Дайын. Апушка, подойдите. Дайынсыңдар ма? Дайын. Кеттік, адреналин. Адреналин ұшол. Атропин. Атропин. Атропин кетті. Дофамин. Дофамин. Дофамин капается.
Шаруаларың жақсы ма? Жақсы. Фондтың жұмысы қалай болып жатыр? Жұмыс тоқтап тұр. Бұйырса, ол жұмысты әлі қойсын жүргізесің. Менің оны ешқашан жүргізе алмаймын ғой, жолдас. Олай деме. Жақсы сөз жарым ырыс. Мені жұбатпай қой. Бәрі түсінікті емес пе? Бұдан миллионның бірі ғана емделіп шығатын шығар. Қайдан білесің? Сен сол миллионның біреуі шығарсың. Мен саған тұрмысқа шыққанда сол миллионның бірі болған. Адамға екінші рет мүмкіндік берілмейтін шығар. Менің саған өтінішім бар. Фондтың жұмысын ары қартай жалғастыршы. Бір адамға болса да жақсылық жасаршы. Кейде менің атымнан да садақа беріп тұршы. Олай деме дедім ғой саған, Әлия. Жылдас, уәде берші маған. Садақа беріп тұрасың ғой, е? Сен білесің ғой. Мен бұл фондты жалғыз басты әйелдерге көмектесу үшін аштым. Мен кеткен соң да жұмысымды жалғастырыш. Е, деші. Иә деші, жолдас. Жанна? Мен жанды шақыршы. Шақырдыңыз ба? Мержан, саған жаңа тапсырма бір. Отыр. Фондтың жұмыстарын жалғастырамыз. Жақсы. Сосын сен мұқтаж әйел тапшы. Әлиенің атынан соған үлкен садақа береміз. Қандай сумаға? Ол енді сол адамның жағдайына байланысты. Фондта біраз ақша бар. Негіз үлкен сауап болатын еді. Әлі жеңгемізді аттан берсек тіпті жақсы. Ендеше сен осы бір-екі күнде шынымен бір мұқтаж әйел тапшы. Қаршы. Мен кірсе берейін онда барып. Міне заттары. Ал мынау күнделік екен. Өзіңізге тапсырған жөн көрдім. Рахмет. Жақсы. Жолдас. Біз енді қолдан келген бәрін жасадық. Білем айтам. Ажал келсе, бір сәтте аялдатпайды. Егер адам жаны дәрігердің қолында болса, онда сен аянып қалмас едің. Встали уже. А я вам молока принесла. Ой. На.
Не холодное, пей. Чеш ми? Да попей, Бекина, чего ты? Когда-то у меня был муж, ребенок. Теперь нет никого. Спасибо. Ладно, не будем о грустном. На, ешьте. Тут есть одна женщина, наверху живет. Вредная такая. Угу. Вчера пришла, когда тебя нет, и говорит, выметайтесь, говорит, отсюда. А куда нам идти? Хм, мы же не у нее в гостях. Вонючий подвал. Крысам, тараканам можно, а нам нет. Когда-нибудь я тебе помогу, Люба. Ты хороший человек. Ой, забей. А где твоя семья? Не знаю. Сын где-то работает, а муж... От мужа вообще вестей никаких. Говорят, он женился на женщине, которая мою столовую из банка выкупила. Столовую? М? У тебя что, бизнес был? Ну, маленькую закусочную трудно назвать бизнесом. Ну, как-то так. А как так случилось, чтобы... Чтобы докатиться вот до такой жизни? Бизнес хотел расширить. Взяла кредит. Ой, а потом... Столовую потеряла. Квартиру тоже. Да, кредит — это зло. Люба. Ты не пей больше. А в жизни все можно исправить. Хм. Ну, насчет себя сомневаюсь. А у тебя есть шанс. Тебе надо жить ради него. Он вырастет, и все плохое забудется. И вы обязательно будете счастливы. А когда твой муж умер? Ладно. Не идти надо. Молока возьми. Нет, нет, не надо. Мазурики, вставайте! Сәл күте тұрыңыз. Кешіріңіз. Жақсы, сау болыңыз. Қараңыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Мына батырдың есімі кім? Бекжан. Бекжан. Бекжан батыр. Ал, Ажар, не айтайын енді? Біз құжаттарды квотаға тапсырдық. Бірақ әлі жауап келген жоқ. Ол солай болады, өз біраз күту керек. Талғаттың жағдайы қалай? Талғаттың жағдайы енді қалай десем екен. Операция неғұрлым тез болған жақсы болар еді. Ал әзірге енді жақсы деп те, жаман деп те айта алмаймын. Кел. Кел, отыр. Ішімізбен кел. Отстаньте от нее. Ты вообще молчи, тебе слова не давали. Гад. Мы тебя приютили, разрешили здесь жить. Теперь ты составишь нам компанию. Пойдем. Вы посмотрите на нее. Стой, не вмешивайся, пускай.
дело. Клянитесь, я не вел. Отстаньте от нее! Ты! Пошла отсюда, я тебя выгоню! Пошла вон! Пошла вон, говорю, отсюда! Пошла вон отсюда! Сам пошел! Вон. Наливай! Здесь была женщина с ребенком? Что? Я говорю, здесь женщина была с ребенком? Ты меня в жены возьми. Что? Будет у тебя и жена, и ребенок. Эй, мужик! Дай денег, а. Сейчас тебе деньги. Жақсы. Болат, Мұрат. Сен жұмыс деп бізді ұмыттың әбден. Анда-санда бір звондап қалымызды өліп тұрсаш. Сен қолым босамайды ғой. Бизнесменсің. Күл-күл айтыр. Мысқылдағаннан мысқы не білесің сен? Айтпақшы, өткен жолы бір келіншек бар деп едің ғой, баласын жолытқан. Кейін баласын бір кемпірдің үйінен таптық дедіңдер ме? Ал. Сол керек маған. Оны қайтесің? Керек, сен айтқан жатақханаға да бардың. Іздеп таппай қойдым. Қайтейін деп маған? Керек, тауып берші. Бір хабар болса берші маған хабар. Білемі? Жүжет пістенге. Қазір әйел ұрлашыға бастады. Оның себебі мынау. Сіз әйел адамды пәтер тұрмайды деп ойламайсыз. Ал егер подъездіңізде бөтен әйел жүрсе, онда сіз көршілер келген шығар деп мән бермейсіз. Сұмдық. Сондықтан подъездіңізге келген бөтен адамдардан сақ болыңыздар. Алда спорт жаңалықтары. Арнамызды назарамаңыздар. Су ішесің ба? Ішесің ба? Сәлематсыз ба? Сәлематсыз. Қалыңыз қалай? Жақсы. Мен осы маңда тұрам. Жұмысым да осы жақын маңда. Ылғи өтіп бара жатып, сізді байқаймын. Сіздің балаңыз ба? Иә. Yeah. Ренжімесеңіз, бір сұрақ қойсам бола ма? Сіздер осы паркте түнеп жүрсіздер ме? Кішкентай балаға
Мұндай жерде түнеуге болмайды. Мұны мен айтпасам да өзіңіз жақсы білесіз ғой. Егер қаласаңыз, мен кішкентайды кешкісін үйге алып кетіп тұрайын. Жоқ, рахмет, қажет емес. Кешіріңіз, сіз мен түсінбей қалдыңыз. Кешіріңіз, менің сізге көмектескім келеді. Бала үшін. Рахмет сізге, бірақ мені мүлдем танымайсыз ғой. Танымасақ танысамыз. Менің үйім міне мына жақын маңда. Бүгін менде демалыс, барып шай ішейік. Жүріңіз. Қорықпаңызшы енді, өтінемін. Мен емес, сіз қорықпайсыз ба? Неден? Білмейсіз ғой енді мен. Адамдар бір-біріне жақсылық жасау керек шығар енді. Жүріңіз. Менің атым Айым. Ажар. Кіре бер. Міне, біз осы бір бөлмені жалдап тұрамыз. Мен бала бақшада. Аптасына 5 рет жұмысқа барам, шешпей қой баланың аяғын. Күйеуімде күндіз күні ойын жұмыста, кешке бірақ келеді. Мен ылғи да кіммен шай ішем, кіммен әңгімелесем деп адам таппайтын едім. Жақсы болды енді екеміз қазір әңгімелесіп шай ішеміз. Қолымызды жуып алсақ болады ма? Әрине, мына жақта. Жүр ғой. Бара ғой. Бек көрші. Ажар, душ қабылдап алсаң болады. Баланы да суға түсіріп ал. Өз үйіңде көр, қысылма. Мен шай қойып қоямын. Ажар, мен сізден ештеңе сұрамаймын. Ыңғай келгенде өзіңіз айтарсыз. Бірақ бір өтінішім бар. Баланы далаға қондырмаңызшы. Түннің кесірі болады, ұры-қары бар дегендей. Қаласаңыз егер осында қонып тұрыңыз. Егер күйеуіңнен ыңғайсыздансаңыз, онда түнделетіп баланы алып кетіп тұрайын, сосын таңертең өзіңізге апарып берем. Мен бір жақын маңда жатақхана білуші едім. Егер орын болса, сұрастырып көрейін. Тамақтан алып отырыңыз, ұялмаңыз. Өмірде түрлі сынақтар болады. Әркімге әр қалай беріледі. Және адам көтере алатын сынақтар беріледі. Бүгін біреу бай, ертең кедей, дүние алма кезек деген. Ең бастысы, ештеңеден үміт үзбеңіз. Шай ішіңіз. Thank you.
ұста, мынаны ұста, жүгір. Кім ол? Дүрдің мен, дүрдің мен! Неге сөйлесіңіз?